Оралдағы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінде мұғалімнің кәсіби ерекшелігі жаңа көзқараспен даму атты 4-ші аймақты ғылыми-практикалық конференция өтті. Білім саласындағы өзекті мәселелер мен маңызды тақырыптарды арқау еткен алқалы жиында Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау облыстары және өзіміздің өңірден 250-ден астам ұстаз бас қосты. Дәстүрлі аймақтық конференция барлық педагогтар қауымын толғандыратын өзекті мәселелер талқыланатын алаңға айналып келеді. Зерттеу нәтижелерін көпшілікке ұсынып, тәжірибе алмасуға ынталы мұғалімдер санының артуы оған дәлел. Бұл жолы мұғалімнің кәсіби ерекшелігі жаңа көзқарас пен даму тақырыбын арқау еткен ғылыми-практикалық конференцияға Орал, Атырау және Ақтөбе қалаларындағы Назарбаев зияткерлік мектептерінің мұғалімдерімен қатар өңіріміздегі Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті мен Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университеті университетінің және Жаханша Досмұхамедов атындағы жоғары педагогикалық колледждің оқытушылары қатысты. Конференцияның өзінің бағдарламасы да ерекше құрастырылған. Біздер әдеттегі пленарлық мәжілістен бұрын жалпы мына педагогтердің тәжірибедегі зерттеулеріне арналған арнайы постер сессиядан бастадық. Бұл өз кезегіндегі күнделікті педагогтердің атқарып жатқан өзекті мәселелерін көруге мүмкіндік берді. Содан сол проблемалардан біздер ар жағында пленарлық мәжілісте біздің зерттеуші ұстаздарымыз, ғалымдарымыздың негізгі ойлары ортаға салынады. Конференцияның пленарлық отырысында білім беруді модернизациялау жағдайындағы мұғалімнің жеке басындағы дағдарыс, педагогтардың метод дағдылары, оларды зерттеу іс-әрекетіне даярлау, жаңа Қазақстан мұғалімінің бейнесі тақырыбындағы баяндамалар тыңдалды. Педагогика саласындағы тың идеялар ортаға салынған түрлі форматтағы симпозиумдар, шеберлік сағаттар мен тренингтерге қатысқан ұстаздар аталмыш шараның берері мол екенін айтуда. Назарбаев зияткерлік мектептері тәжірибе алмасу алаңымыз. Біз әрқашан жалпы білім беретін мектептерге олардың туындаған сұрақтары, қандай да бір кәсіби тұрғыда кездескен қиыншылықтары болса, шешімін табуға көмектесуге тырысамыз. Жол сілтейміз, бағыт-бағдар береміз, өзара талқылаймыз, олардың ойларын тыңдаймыз. Осылайша мәселелерді ортақ шешеміз. Ұстаздар өз зерттеулерінде жаңартылған білім беру мазмұнына сәйкес оқушының жеке даму траекториясы, өз бетімен жұмыстану және өзін-өзі бағалау дағдыларын дамыту, жаңа технологиялар мен оқыту тәсілдеріне тереңірек тоқталып, тәжірибелерімен бөлісті. Шара соңында қатысушыларға конференция нәтижесі бойынша ұсыныстар беріліп, үздік жұмыстар марапатталды. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.